Ауылымызға төселетін жолдың сызбасы дұрыс жасақталмаған. Бірінші кезекте қолында белгі барлар өз көшелеріне жол салдырып жатыр. Бұл Водников 2 ықшамауданы тұрғындарының жан айқайы. Биыл ықшамауданға ұзындығы 23,2 шақырым болатын тас жол төсеу жұмыстары басталған. Алайда кейбір тұрғындар өз көшелеріне жол салынбайтын айтып шағымдануда. Атырау телеарнасына арыз шағымдарын жеткізген тұрғындармен тілдесіп келген әріптесім Динара Жоламанқызы тарқатады. Биыл Водников 2 ықшам ауданының 33 көшесіне тас жол төсеу жұмыстары басталған. Көктем мен күзде балшықтан көз ашпайтын тұрғындар бұл жақсы жаңалыққа қуанып та қалған еді. Алғашында көшелерді тегістеу жұмыстары ретімен бірінші көшеден басталған. Көше бірінші көше ғой. Осыны бастап қырды. Содан былай жатқандар 21, 22, 23 орталарында жатқан көшелер 2-3 деп ары қарай кетеді. Олар бұжақтың бәрін тастады да, мына жақ шетке кетіп қалды ғой. 5, 6, 7, 10, осы ең соңғысы 24-ден бастап тұр. Сонда мына көше не үшін құрды? Біз қарапайым халық қой, біреу әкімшілікті жасайды, біреу тәбірдеңе жасайды деп ондай алауыздыққа керек емес. Бізде бастады ма жолды? Бірінші көшеден бастады, жақсы басталды жол. Қалай халық қуанды сол күні? Шындығы керек, осы халықтың бәрі қуанды. Бірінші көшеден бастады ма, соны тұрғызбай солай па этапын жасаса екен. Біздерге айтамыз, 5 көше жасасын ба, бірінші көшені жасасын. Мына ортамызда мына центральный жол бар, мына высоковольтный, соны жасасын. Мына майтшақ бар, майтшақты жасасын. Мұны қоршап жасап берсін, 4-5 көшені биылша жасайын десе, па этап. Әйтеуір жақын болады ғой, хотя 100 метр болса да жақын болады. Сондай бір жолды бір қарастырып, бір шетін ғана жасап қоймай, соны халықтың біздің ашу несі осы ішіндегі жатқан несі. Сонымен қатар тұрғындар тұрғылықты жерлерінде қоқыс жәшігі жоқтығын айтады. Балшық болса, қоқыс жәшігіне жете алмайтындарын жеткізді. Сондықтан ауламыз қоқысқа толы дейді. А біздің балдар түгел бәрі құрсайды оқиды. А жаяу жалпап, құлап, іші жылап жүреді. Үсті басы балшық. Ана жыл жолда да, водниктен құрсайға жаяу барғанда жолдың қасында тұрақтар жоқ. Машина кетіп бара шашып кетеді балдарға. А мына жолды салғанда қасына соны қарастырған дұрыс. Освещение жоқ. Тастай қараңғы. Біздер ер адам ештемес, әйелдер адам кешке жұмыстан шығады. Ал, алтыда жұмыстан шығады, үйге жеткенше 9 болады, қараңғы. Ал, сол жағы вообще қарастырылмаған. Мусорный үй жоқ, қайда барады? Бәрі мына жаққа келмейді ғой. А сол қарастырылмаған бірде біреуі. А соның бәрін өзі неге қарастырмайды? А халықтың ашуланы ренжуі дұрыс. Мен жерді бастады, тастады. Ол неге? Ақшаңыз шығып отыр. Тұрғындардың наразылығын естіген қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің бас маманы Қуанышбек Қабдығали жетті. Ол тас жол төсеу жұмыстары 19 айға созылатынын айтады. Сондықтан да биыл ең маңызды деген 5 көшеге жол төсеу қарастырылған. Ал ол жолды ауылдық округтің әкімдігі таңдаған. Жолды бастап салады. Және бұл 19 ай ұзақта 19 ай болғасын манағы ауыспалы нысан дейді, переходящий объекті келесі жылда манағы ары қарай жол құрылысы жалғасын табады. Енді біз қазір халық манағы әлеуметтік желіден неден естіп жатырмыз, қазір келіп тұрмыз. Міне көргеніңіздей халық түсінбеушілік білдірмей жатыр. Неге ол бес көше, неге біздің көшеміз жоқ деген. Біз әрбір село округ әкімдерімен бірлесіп негізгі күре тамыры болып саналатын ұзын көшелерді манағы алып сол үшін манағы соларды бірінші кезекте сол жерлерге тас жол төсеу жұмыстары бізде жоспарда тұр. Дегенмен тұрғындардың жанайқайын естіген мекеме өкілі жоспарды өзгертуге келісті. Тұрғындармен қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы жолаушылар көлігі автокөлік жолдары бөліміне келдік. Водников 2 ықшамауданындағы маңызды бір-бірімен жалғасып толықтыратын көшелерді бірлесе таңдады. 9 деген мына жақта жатыр. 9-ды әкелейін де 25 пен или 24 пен қосып жіберейін. 24-ке қосып 24. 24 пен қосып. Сіз екі обязательно. Үшінші көш екі ал. Главный алға басқа түсіреді, бит басты. Міне осылайша қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі автокөлік жолдары бөлімінің мамандары Водников ауылының тұрғындарының арыздарын тыңдап, өздеріне қажетті деген маңызды жолдарды таңдауға мүмкіндік берді. Динара Жоламанқызы, Айбек Халымов, жаңалықтар қызметі.